Студиямызга келген конактарымды таныстырып өтейин. Жандарбек Мәлібеков, Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасының авторы. Сәлеметсіз бе? Болат Керімбек, Қазақстан Республикамыздың парламент мәжілісінің депутаты. Сәлеметсіз бе? Есет Дәуренбаев, Жетісу облысы гербінің авторы. Айдын Рысбекұлы, геральдист, мәдениет және спорт министрлігі сараптамалық кеңесінің сарапшысы. Кеш Жарық. Ербол Тілешев, Қазақстан Республикасының ғылым және жоғары білім министрлігі тіл саясаты комитетінің төрағасы. Және Skype арқылы қосылатын қонағымыз тағы бар. Ерлан Әмірбек, Семей қаласы гербінің авторы. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Және бір айтып кететін дүние, 5-ші маусым. Біз былтыр жариялаған референдумге бір жыл. Жаңа Қазақстанның алғашқы қадамдарына бәріміз куәміз. Және сол қадамдарды бірге жасасып жүрген азаматтарымыз. Ол күнде құтты болсын дейміз. Сонымен биыл мемлекеттік рәміздердің қабылданғанына 31 жыл толып отыр. 1992 жылы 4-ші маусымда тәуелсіз Қазақстанның туы елтаңбасымен әнұраны ресми түрде бекітілген еді. Ал 2007 жылы 4-ші маусымда Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы конституциялық заң қабылданды. Содан бері 4-ші маусым елімізде мемлекеттік рәміздер күні ретінде мерекеленеді. Кеше де ел аумағында біраз шара өтті. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев та елордадағы Атамекен этно-мемориал кешенінде өткен мемлекеттік ту көтеру рәсіміне қатысты. Алдымен барлығыңызға ортақ сұрақ болсын, қадірлі қонақтар. Жалпы сіздің ойыңыз қандай? Осы мерекені біз ұлықтап, дәріптеп, насихаттап жүргенімізге көңілдеріңіз тола ма? Жалпы көңіліміз толады. Жақсы сөйлегеніміз дұрыс. Себебі мемлекеттік рәміздер өз деңгейінде аталып өтіледі. Жай 30 ту тұғырда бүгін ту көтерілді. Президентіміз қатысты. Барлық мемлекеттік органдарда, жаңағы мектептерде, жоғары оқу орындарында түрлі акциялар, шаралар өтті. Бұның барлығы насихаттауға бағытталған. Енді бір қоса айтатын не, бұл толықтыру ретінде, бұл шара бір күндік шара ретінде қабылданбау керек. Бұл жүйелі кешенді іске асырылатын дүние болу керек. Сондықтан алдағы уақытта соны ескеріп, осы уақытта жұмыс істесек, әлгі қуағып болар еді. Мұндай күннің туарына, дәл осылай дәріп дейтін мереке боларына бірінші боп меніңше сенген елтаңбамыздың авторы. Сонау 90-шы жылдардың басында тәй-тәй басқан Қазақстан мемлекетінің дербес ел болып, тәуелсіздік туын көтереміз деп, бүкіл ел болып, бөркімізді аспанға атып қуанып жатқан кезде, Жандарбек ағамыз елден жырақта жүріп, байқауға қатысып, ел таңбаның алғашқы эскиздерін жасадыңыз. Сол бір оқиғаны еске салсақ көрерменнің. Рахмет, бірінші ретте мына елімде, халқымда, шын мәнінде мына 4-ші маусым Қазақстан мемлекеттік рәміздерінің күні ғой. Сондықтан бұл күні шын мәнінде біздің халқымыз ғасырлар бір аңсап күткен еді. Сондықтан қазіргі жаңа дәуірде деп айтсақ та болады, сол жаңа дәуірде біздің туымыз биіктеп, біздің рухымызды көтеріп, біздің қандай жасаған әлгі айтқан біздің әнұранымыз күнделікті шырқалай берсе, әлгі барлық жеңістерімізді неғып тұрса. Сондықтан біз елтаңбамыз шын мәнінде біздің туғаннан бері паспортымыз да бар, неміз де бар. Елтаңбаны қылып біздің Қазақстанның мемлекетті дүниежүзі танып жатыр ғой. Сондықтан қазір мен өз жағымнан шын мәнінде қуанышпен айта аламын, өйткені ЮНЕСКО-ның есеп өлшемдері бойынша 194 мемлекеттің ішінде 9-ші орын алады деген. Сондықтан біз елтаңбамыз қазір халықтың арасында да, халықтың түсінігі бойынша да шын мәнінде рухани жағына өзінше басқаша бір әсер беріп жатқан ұқсайды. Сондықтан оны жетілдіруде, оның стандарттың үлгісін жасауда мен 30 жылдан бері жасап келе жатырмын. Сондықтан оның президентіміздің стандартында жасадық. Сондықтан оның қасында Болат Керімбек мырза да бар осындай. Сондықтан әлде де осы жаңа айтып жатқан өте дұрыс. Сондықтан мынау біздің
Рәміздеріміздің несі жылына бір рет емес, соны жалғасы болып, әр бақта насихаттауы күшейтіле берді. Сондықтан қазір біздің мәдениет министрінің қасында ашылған жаңағы геральдика кеңесі бар. Сол геральдика кеңеске шынымен де соң мысалы этнографтар, ғалымдар, депутаттар, сондай азаматтар болса, сонда меніңше біздің әлгі рәміздерімізді толық түсіну, жастарға жеткізу, насихаттау одан да бір әсер етеді деп ойлаймын. Конкурсқа аға елтаңбаның кезінде 245 сурет жобасы, 67 кескіндемесі ұсынылған екен. Яғни 300-ден астам нұсқа болған. Соның ішінде Өзбекстанда қызмет етіп жүрген қазақ Жандарбек ағамыздың эскизі өтіп кетеді ғой. Біреу біледі, біреу білмейді. Шынымен де мен теміржолшының баласымын ғой, Қызылорда облысы бойынша. Сондықтан туған жерім сол жақта. Бірақ оқуға барамыз деп жұмыс істеп жүріп, сол жақта аз уақыт қалып кетті. Сондықтан сол жақта жүріп, елің, жерің, өзінің тәуелсіздігін алып жатқан кезде оның рәміздеріне қалай қатыспайсың деген нәрсе шынымен де басқа нәрсені жиып қойып, соған кірісіп кетіп, оны енді былай айтып жүрмін, өзі намыстан туған деп. Сондықтан мен айтайын дегенім, шынымен де қазақ деген халық қандай халық, қазақ деген халықтың қандай тарихы бар, қазақ деген халықтың қандай мәдениеті бар деген сен бәрін толық жаңағы сыйғызып 173 нөмірін тапсырып кеткен болатын. Сондықтан сол кездегі жұмысымды мына сізге көрсетпек үшін эскиз жасаған кезде ол кезде компьютер жоқ, ол кезде жаңағы қолмен рисклетімі калькілеп түсіресің дағыны. Содан кейін барып инемен шұқылап, жаңағы инемен шұқылап соның жаңағы сызықтарын дұрыстап басқаны саласын, содан кейін бар жаңағы пластикада соларды осы бойынша қырқылады. Ал қырқылған кезде шынымен де геральдиканың заңдылықтары бар, өлшімдер бар, масштабтар бар деген сияқты соның бәрін көрсету арқылы біз комиссия тапсырған едік. Шынымен де сол өзінің мағынасы жағынан жаңағы деген сияқты сол жағын өзі әсем болды деп ойлаймын. Сондықтан осыны пайдаланып отырып мен қазір осы келген кезде бір тартуым бар еді. Мынау біздің 31 жыл болды ғой рәміздеріміз. Қазір 30 жылдық болған кезде біздің рәміздерімізге арналған біз осындай бір не тұмар есебінде бір шығарған дедім. Сондықтан осындай тұмарда өзім қол қойғам сыртына. Сондықтан сізге маған сізге ұсынуға рұқсат етесіз. Хабардың басында ұсынып алайын. Сондықтан мына жерде осы жерде барлық нәрсе жана берсін. Сондықтан біздің мемлекетіміз осы даму ешқандай жоспар болған жоқ, кешіріңіздер. Рахмет. Мемлекетіміз дами берсін. Сіздер осы салада жүргеннен кейін шынымен де сіздер жұлдыздарыңыз жанып біздің мәртебеміз биіктей берсін. Енді мынадан кейін мен рухтанып тұрып жүргіземін ғой хабарымызды. Содан кейін мынандай осы үстінде жазылған мына елтаңба қазақша орысша ағылшынша несі бар. Осы елтаңбаның ішіндегі барлық 41 элемент бар, нелер бар, солардың мағынасы, негізі неге ондай болған, неге ондай қабылған деген сұрақтардың бәріне жауап береді. Көп рахмет аға, мен үшін үлкен мәртебе. Рахмет. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық, қадірлі ағайын. Рахмет аға, көптен көп рахмет. Мемлекеттік тудың да конкурсы қызу өткен екен. Қазақстанмен қатар Түркия, Германия, Моңғолия елдерінен 600 адам қатысып, 1200 жоба ұсынылған. Соның ішінен суретші қазіргі көк туымыздың авторы Шәкен Ниязбековтің нұсқасы бекітіледі. Шәкен Ниязбеков ағамыз бір сөзінде былай деген екен. Басқа үміткерлер туларын үш түсті, қызыл, сары, тіпті қоңыр түсті қылса да, мен көгілдір түске тоқтадым. Өйткені көп ұлтты халық мекендейтін Қазақстан аспаны бөлінбейді. Міне қандай символ жатыр. Есет мырза, геральдист ретінде, маман ретінде, біздің символикалық ерекшелік туралы, туымызда бейнеленген барлық осы символдар туралы сіз сөйлесеңіз. Ал енді құрметті қазақ елі, ең бірінші мына мемлекеттік рәміздер күнін мен шын жүректен құттықтаймын. Енді бұл жерде біздің көк туымыз, жаңағы көк тәңір дейміз, өзі бір ерекше, жаңағыдай бәріне ортақ түс, көгілдір табиғи түс және алтын түс сондай адамға бір рух дух береді. Сол жағынан өте мына біздің герімізде жаңағы гербте бұл жерде шаңырақ ең ортада барлық бірлігімізді сақтап көрсетіп тұрған Жандарбек ағаның өзінің композициясы ерекше. Ол жерде пырақтар, жаңағы қас батырдың серігі болған тұлпарлар ерекше. Соны
айта атап өткендей практар. Сондықтан. Иә. Қолыңыздағы эскизді, суретті көрсетіп, бұны да түсіндіре кетсеңіз. Енді мына біз Жетісу облысы өзі жеке отау тігіп, шаңырақ көтергеннен кейін біздің облысымыздың жаңағы төлтаңбасын жасадық өткен жылы 7-ші қазан айында. Сол кезде енді мына жерде де біз көк түсті алдық жаңағы. Және сонымен қатар біздің мына композицияда бүкіл Жетісудің тарихы, енді орта ғасырлық қалашықтар көп өткені, сондағы петроглифтер, тастағы безендірулер. Өңірлердің төлтаңбасы жайлы біз қазір кешірек тағы да әңгімелейміз. Ал осы жерде тұрған тағы керемет маман Айдын Рысбекұлы, геральдист маман, осы кісіден де сұрайық символика жөнінде. Мына эскизді бастаған кезде автор өзінің қиялында, өзінің қағидасында не ұстау керек? Жалпы мына біз бірнеше күннен бері ғылыми практикалық конференция өткізіп жүрміз. Бұған мен міне 31 жылдай қатысып келе жатырмын. Мен мына мемлекеттік рәміздердің насихатталуына көңілім толады. Бірақ енді бұның кішкене форматын өзгерту керек. Мына конференцияда өткенде екі бір қате ұғым айтылды, сөз ұғымы. Біреуі мына біздің мемлекеттік елтаңба бұл ұлттық байлық дейді. Тағы бір ағамыз айтады, бұл тарих дейді. Ал негізінде ол шындығында бұл елтаңба деген идеологиялық құрал. Мысалға мына біздің мемлекеттік елтаңбадағы Қазақстан деген жазуды сіз алып тастасаңыз, ол елтаңба өзінің сипатын сөйлеп тұр. Мысалы, дүниеге аян алтын адамның жаңағы табылған 9 алтын адамның 8-і біздің Қазақ жерінен табылды. Енді мынау біздің 5-ші ғасырдағы алтын адамның табылған жаңағы құндылықтарымыз. Аң стиліндегі, аң стиліндегі жәдігерлер. Жәдігерлер. Бұл жерде мына көп адамдар мына біз тұлпар дейді, біресе арғымақ дейді, біресе ат дейді, біресе пырақ дейді. Ал негізінде бұл пырақ. Не? Пырақ. Мына жылқының 250-ден көп түрі бар. Жылқы өзі текті түлікке жатады. Оның ішінде асыл текті 7 түрі бар. Соның ең біріншісі пырақ, дүлдүл, сәйгүлік, арғымақ, күлік, қазанат деген. Сол мына біздің пырақ қазір мына мемлекеттік елтаңбада тұр. Одан кейін мына шаңырақтың ортасында ғана күлдіреуіштер. Күлдіреуіштің өзінің рәміздік мәні бар. Мынау жаңадан отау тіккен жас отбасыларына әкесі енші бергенде жеке үй тігеді ғой. Соның шаңырақтың күлдіреуіші үшеу болады. Бұл жас отбасы деген мағына береді. Біз тәуелсіздік емес, азаттық алдық қой біз. Мына Ресейден азаттық алдық біз. Советтік Ресейден азаттық алдық. Сол кезде жеке отау тіктік. Соны мына біздің күлдіреуіште көрініс беріп тұр. Соның күлдіреуіштің ары қарай 4 түрлі сипаты бар. 3 күлдіреуіш бұл жас отау болса, 5 күлдіреуіш балалы шағалы отбасына беріледі. 7 күлдіреуіш мына би, батыр солардың шаңырағында 5 күлдіреуіш болады. Хан сұлтандардың шаңырағында 9 күлдіреуіш болады. Сонда қазақтың шаңыраққа қара дейтін сөз сол. Біз шаңыраққа қарап сөйлейтініміз сол. Одан кейін мына бізде босаға, мына үзік бау, жел бау, туырлық бау дейді. Жалпы мына киіз үйдің бұл енді екінші жаңғыртылған нұсқасы, бірінші жаңағы Алаш ұлттық жерлі автономиялық республикасының елтаңбасында киіз үйдің нұсқасы бар. Одан кейін екінші мәрте біздің мына мемлекеттік елтаңбада бұл жаңғыртылып тұр. Содан кейін мына жердегі біздің кереге деген мына бала ұғымын береді, мына геральдика тілінде. Керегең кең болсын дегенде бұл бала ұғымын береді. Бұл жердегі босаға бұл от анасы, ана, әйел адамның ұғымын береді. Шаңырақ от ағасы ол ер азаматтың құнын береді. Сонда мына жерде ошақтың үш бұты деген сөз ұғымы тұр. Біз бата бергенде де жаңағы босаған берік болсын, кереген кең болсын, шаңырағың биік болсын деп осылай үш түрлі мен сөйлеп береміз. Осының бәрі мына біздің мемлекеттік елтаңбада көрініс тапқан. Сондықтан ана жазуды алып тастаса да бұл Қазақстанның елтаңбасы екені таяға таңба басқандай көрініп тұр. Мемлекеттік рәміздер туралы заңда туды, елтаңба мен әнұранды дұрыс қолданбағандар әкімшілік немесе қылмыстық жауапкершілікке тартылады деген бап бар. Иә? Соңғы кездері өте үлкен резонанс тудырған ұятты жағдайлар болды. Бәрімізде көрдік. Кейде мынау сахнаға шыққан жас әншілер өнерпаз деуге шын айтқанда аузың бармайды. Оранып алады, я қолына орайды.
осының бәріне әрине тоқтау болу керек деп парламентте де үлкен мінберден де айтылған болатын. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы заңның 5-ші бабының 1-ші тармағында Қазақстан Республикасының мемлекеттік туын шет мемлекеттердің қоғамдық бірлестіктердің және басқа да ұйымдардың туларымен бір мезгілде көтергенде Қазақстан Республикасының мемлекеттік туының көлемі басқа тулардың көлемінен кіші болмауға тиіс дегенде талап бар, заң талабы. Жалпы осы және өзге де заң талаптарының орындалуын қадағалау кімнің құзыретінде? Осыны ашып айтсақ. Енді шерде мен толықтырып кетейін. Осы құзыреттілік жағы мәдениет және спорт министрлігіне берілген. Оларда арнайы осы топ құрылып, өңірлерді аралап жатады. Осы табылған кемшіліктерді анықтап, жағы мемлекеттік хатшының төрағалығымен өтетін үлкен кеңесте талқылап жатады. Енді 30 жыл бойы ол кеңесте осы туды қай өңірде дұрыс ілмеді, қай өңірде елтаңбаны дұрыс қоймады деген мәселе көтеріліп жатады. Әрине енді орынды, бірақ мен ойлаймын, бұл кеңестің де ауқымын алдағы уақытта кеңейту керек. Өйткені геральдика саласы кең, ол өзі бір әлгі сала ғой. Сондықтан осы салаға қатысты жүйелі бір жұмыс керек. Жаңа Айдын мырза да айтып отыр ғой. Алдағы уақытта бұл саланы енді жаңа Қазақстан деп отырмыз, жетілдіріп толықтыра түсу керек. Себебі мемлекеттік органдарды тексеріп өрделінбеген заттарды жазалаумен ғана шектелу ол дұрыс емес. Біз жалпы осы рәміздерді құрметтеу мәдениетін қалыптастыруымыз керек. Бұл мәдениет сол балабақшадан, мектептен қалыптасады. Себебі біз салдармен күрескеннің орнына әр бала туғаннан әлгі кішкентай кезімізде өзімізге айтушы еді ғой, жерге нанды тастама, шөпті баспа, жағы ала жібін аттама деп сол санамызда қалған соң әлі күнге шейін әр қазақтың баласы осыны ұстанады. Сол сияқты бізде де үйде де балабақшада да осы мәдениет қалыптасса, кейін осы әркімді ұстап алып жазалағаннан гөрі керісінше осы насихаттау жұмыстар жетіспей жатады. Ербол Тілешов мырзаға сұрақ қойғым келіп отыр. Қазақстан Республикасының ғылым және жоғары білім министрлігі. Өйткені жоғары білім деген кезде бұл жастар. Иә, тіл саясаты комитетінің төрағасысыз. Міне осы орайда жастарды қалай тәрбиелеуге болады? Мынау жоғарғы оқу орындарында жұмыс істеп, оқып жатқан, жұмысқа енді шығып жатқан жастар осы рәміз деген қасиетті нәрсеге, ел таңба, ту, өз туған елдің байрағы деген нәрсеге мұқият болу керек, қастерлеп өту керек деген дүниеге. Енді тәрбие мектептен басталады ғой. Жастарды тәрбиелеуден гөрі құрметтеу үйрету керек деген дұрыс шығар, өйткені жастарды тәрбиелеп жатсақ, бұлар тәрбиеленбеген ба деген ұмытылады да. Осы тұрғыдан келген кезде біз қазір мына сұрақ қойылғанда елестетіп тұрмыз. Жаңағы шаралар өтіп жатыр, дұрыс. Әрине шаралар бұдан да жетілуді қажетсінеді. Біз мемлекеттік рәміздерді, жалпы тәуелсіздікті құрметтеуде көңіліміз толады деп айту ертерек шығар. Өйткені ол толатын да уақыт болмайды. Ол өмірі көңіліміз толмай, оны дамыта отыруымыз керек та. Көңіл толса, ол тоқ мейін соғып кетеді. Осы тұрғыдан келген кезде, мысалға Астана қаласында барлық мерекелерде Тұран көшесінде, Мәңгілік ел, басқа үлкен көшелерде республика даңғылында дейік көк туды іліп қояды. Сол өзгермейтін түр. Сол қашан сол тұрады. Болды. Бұрын көшеге керме ілетін, қазір қаланың көркін болып керме ілуге болмайды. Бұрын үлкен кермелік болды, концерт көрсетіп болмайды. 20-шы жылы кеңейттік. Кеңейттік. Оның мен мемлекеттік рәміздерді пайдалану саясаты. Гер тойы мүмкін, туды қою мүмкін. Бірақ келесіде бір сабынның жарнамасы, оның ар жағында жаңағы бір футболдың жарнамасы, оның ар жағында олимптің жарнамасы тұруы мүмкін. Соның ішінде қалып қояды. Сонда біз қайтеміз деген ой келеді. Жаңағы Айдын бауырым өте жақсы айтты. Жаңағы тура Айдынның айтқан сөзін елтаңбаны қойып, сол батаны соның астына жазып қойса, адамның көкейінде қалады. Солай ғой. Оның қандай ерсілігі бар? Немесе келіп тұрған бөле алмаймыз, тұтас тұрады да бір элемент жөнінде сөйтіп көшеден шыққан кезде бір 6-7 нәрсені біліп шығады. Ол бірнеше рет өтеді, мерекеден бір екі апта бұрын ілінеді, бір екі апта, 3 апта тұрады дейік. 3 аптада адамы мыңдаған адам жаттап алады. Иә. Оның бәріне қолына жәкеңнің кітабын ұстата алмайсыз. Сосын мектепте тақпаққа жатады. Тақпақ.
Sosun mektepte ne köp takpaq köp. Sol takpaq takpaq takpaqtın içinde qalma kerek qo. Sondan takpaqtın içinde de tävelsizlikke, ramizdege, tarixqa baylanısın nerseler bir erekşe bolu kerek. Mana edebiyat bolsa tärbiye degen sözümüzden. Edebiyatta okududa da bir sonday arnay blok qo kerek. Bizde edebiyat negiz edebiyatte blok ulttuk kunuqtar jönde emes. Blok edebiyattin kelengdir jönde bolat. Bäri filolog sıyaqta ijirgide bir orta asır çağlar 19'un birinci şartısı, ikinci şartısı, 20'nin başı kengestik kezinde edebiyat, kazir edebiyat. Olar bir filolog bolatın sıyaqta. Kronika men okutulat. Sizdin usunusunuz? Menin usunusum ol kunuqtar men okutu kerek. Bloktar kunuqtar bolu kerek. Otan deysiz ba, el deysiz ba, azattık deysiz ba. Осындай нәрселер болу керек формат қабылдауда. Сол біздің кезіміздегі әдебиет мен 70 жылдың студентімін. Тура сондайлар бір алаштан 4-5 автор кірген. Қалған сол Көкшетауда оқып отырмыз әлі. Әлі жаңағы басқа да оқып отырмыз. Яшан Сүрттің жаңағы бәтінгесін оқып отырмыз деген сияқты басқа қоғамда өмір сүреміз. Сондықтан осы нәрселер. Сосын бір нәрсеге назар аудару керек. Бұл Жәкеңнің ойына келгені осы тура осы бұл космос жағдай ғой. Kosumuz kadar kazakayda ayam bir ayam bir maç skorunu ben ülkeye getir. Bırak kalay dediğinde bu kısmın sanasının sağlığına benim bay milyon 15 milyon kazatın içinde yine o yüzden bir ayetek bir 15 sene askan bir sanalı bir 3 milyon 5 milyon kazak başlar. Su bir kazakka sonu bir ettir o. Bırak bu kısmımızda sonra mı? Cessak bu kısmın Jäkeng. Bu Jäkeng'in de kısmımızda sonra bir bakt. Sonra Jäkeng ağalar bir sonra görmeye gittim salga. Басқа адамдар бұны алаш айтпағанның өзінде сондықтан бұл боксының өзі де біздің ұлттың тұлға ретінде құнылығы ғой. Рас. Біз сондай кісінің қасында тұрмыз қазір. Ұлы қазақтың ішінде тұрмыз енді шын айтайық. Сонда нәрсе ол кез келген геральдиканда мен біраз қарағам кезінде мақалада жазғам. Бұл кез келген геральдика ту болсын ол бірінші метафора. Ол ең алдымен ол эпитет емес, ол тең емес, ол метафора. Өйткені метафора дегенде бүкіл халықтың мифтік, фольклорлық, философиялық әдеби, эстетикалық, психологиялық, этикалық ойлардың ол жиынтығы ғой. Дұрыс. Рахмет аға, біз тікелей эфирдеміз. Олай болса, біз мемлекеттік туды қолдануға қойылатын негізгі талаптарға тоқталғымыз келіп отыр. Тілшілеріміз графика әзірлеген еді, соны көріп алайық. Мемлекеттік туды қолдануға болмайтын жағдайлар. Адамға немесе затқа деген құрмет ретінде ту төмен түсірілмеу керек. Ту қандай да бір затқа жерге немесе суға тимеу керек. Тудың сабы көлденеңінен көтерілмейді. Кірлеген немесе жыртылған ту көтерілмеу керек. Туға жазу жазуға және сурет салуға рұқсат етілмейді. Ту мен бір затты орауға рұқсат етілмейді. Туды төсек орын және драпировка ретінде пайдалануға рұқсат етілмейді. Тудың бейнесін бір рет пайдаланылатын майлықтарға, қораптарға және басқа заттарға басып шығаруға болмайды. Мінекей. Сонымен сонымен қатар қараңғы уақытта туға жарық түсіп тұру керек, яғни туға арнайы жарық түсіріп тұратын шам орнатылу керек, иә? Бұл мемлекеттік мекемелерге ғана қойылатын талап па, әлде жеке азаматтар балконына ту үлетін болса, ол жерге де жарық түсу керек пе? Осы талапты орындау үшін нақты нені білу керек? Кім жауап бере алады осы сұраққа? Тудың біз енді астанада жағдай болды ғой баяғыда. Туды білген үшін 400 мыңнан айыппұл салды ба, соны кейін кешіріп сондай болды. Енді Түркияға қай елге барсаңыз, әсіресе Түркияға барсаңыз ерекше. Кеменің үстінде Стамбулда жоқ, қай жаққа қарасаңыз да туды көресіз, мешітті көресіз. Туды көресіз, мешітті көресіз. Мұсылмандық пен ұлттың бір екеуінің симбиозы ғой. Біте қайнасқан түрде. Сондықтан да біз осы тұрғанда да, мысалға мен айтар едім, бәлкім дотация беріп па, туды сатқанда оған белгілі бір деңгейде бір арзан бағаға сату керек шығар. Өйткені нарықтың заманында тұрғанда мысалға қарапайым адам, көп балалы ана, мысалы жеті баласы бар дейік, ертең мектепке баратын әр баласына туа бергісі келеді. Біз болады ғой. Сосын сен былтыр ұстадың ғой, сен қызым айсұлу ұстамасын, күнсұлу ұстасын деп тұрмау керек. Одан таршылық көрмеу керек қой. Сондықтан міне осы мысалға рәміздер күні кеше болды мысалға. Сонда үлкен 4-5 Астанадағы 4-5 көшеге бір қорапқа туды салып, бір тегін қалады, бюджет есебінен ба, бір мың туды салып, өтіп кеткенге мерекеңіз құтты болсын. Мысалы мерекеңіз құтты болсын деп берсе, немесе тура осындай бір қымбат белгі жасау қиын шығар, бір осының бір қарапайым түрін жасап. Бірақ сол кішігірім жалаушаның өзі ертең аяқ астында тапталып қалмау керек. Қалмау керек, аха. Сосын айту керек, сен үйге қойып қой.
Сосын мамасы айтып, "Сен мамаңа айт деп ана балаға айтсаң, ол мамасына бір бұйрық бергенде, мамасына орнатқанды балалар жақсы көріп тұрады қазір." Мемлекеттік рәміздеріміздің бірі әнұран туралы да әзгім сөз қозғайық бүгін. Осы әнұранға қатысты сөзімізге тұздық болсын, азғана сюжет әзірлеген еді, тілшілеріміз соны көріп алайық. Қазіргі түсінікті гимннің тарихы 1943 жылдан басталады. Кеңес билігі одақ құрамындағы республикалардың әр қайсысында өз әнұраны болу керек деген қаулы шығарады. Сол жылы Қазақ кср мемлекеттік әнұранын жазуға байқау жариялаған. Алғашқы әнұранның авторларына байланысты бірнеше дерек бар. Олардың кейбірінде мәтін авторы ретінде Әбділда Тәжібаев, Қайым Мұхамедханов, Хабит Мүсірепов көрсетілсе, екінші деректерде алғашқы әнұран мәтінінің толыққанды авторы Қайым Мұхамедханов делінген. Әуені Мұқан Төлебаев, Евгений Брусиловский мен Латиф Хамидиге тиесілі. Кеңес билігі мәтінді мақұлдаған соң 1943-1992 жылдар аралығында әнұран болып шырқалады. Бұл кеңес одағы тарағаннан кейін тәуелсіз мемлекеттің азаттығы мен зайырлығын бейнелейтін жаңа әнұран. 1992 жылы еліміздің әнұран мәтіні мен әуеніне байқау жарияланып, 750 жоба ұсынылған. Мұзафар Әлімбаев, Қадыр Мырзалы, Тұманбай Молдағалиев және Жадыра Дәрібаеваның бірлесіп жазған туындысы топ жарады. Әнұранның сөзі өзгергенмен әуені өзгерсіз қалады. Алайда бұл әннің сөзі тілге ауыр, жаттауға тым қиын деп 2000 жылдары парламент депутаттары мемлекеттік деңгейде талқылайды. Әнұранға халықтың арасынан кеңінен танымал әнгерегет 1956 жылы Жұмекен Әжімеденовтің сөзіне жазылған. Шәмші Қалдаяқовтың «Менің Қазақстанның патриоттық әні іздегенге сұраған болды». Халық бұрыннан бейресми гимн деп атап жүрген туындының екінші және мәңгі тынысы ашылды. Иә, 2006 жылға дейін біз «Жаралған намыстан» деп басталатын әнұранымызды айтып жүрдік. Бірақ жаттауға қиындау, иә, мәтіні де музыкасы да қиындау деп 2006 жылы өзгертілді әнұранымыз. Осыған уәж айтатын азаматтар бар ма ортамызда? Қайым Мұхамедханов менің енді ұстазым ғой. Семейдің пединститутында маған 2 жыл сабақ оқытқан, мына мен алашқа әкелген, бағыт-бағдар берген алғашқы ұстазым Қайым Мұхамедханов. Ол кісі жаңағы 43 жылы қазіргі біз айтып отырғанын ау, Қазақ сырының бірінші алғашқы әнұранын жазғанда 27 жаста болған. Ал оның әуенін жазған Мұқан Төлебаев 30 жаста болған. Бұл әнұран 59 жыл өмір сүрді. Ең ұзақ өмір, ғұмыр ұзақ болған. Одан мына Қайым Мұхамедханов 92 жылы біз 4-ші курста оқып жүргенде мына егемен Қазақстанға жаңағы әнұранның дүниеге қалай келгені туралы үлкен ғылыми мақаласын жазды. Сонда оның мәтіннің авторы өз екенін дәлелдеп, әуеннің авторы Мұқан Төлебаев екенін дәлелдеді. Сөйтсе, ол уақытта саясат араласқан екен. Саясат араласқанда жаңағы Брусиловский мен Хамидиді Мұқан Төлебаевтің жанына теліп жерген, Ғабит Мүсірепов пен Әбділда Тәжібаевті Қайым Мұхамедхановтың жанына теліп жерген. Бірақ Қайым Мұхамедханов оны дәлелдеп, халыққа таныстырып кетті. Кейінгі неде тек қана сол кісінің аты жазылып келе жатыр. Менің өзімнің ойым бойынша сол бірінші әнұрандағы мынау ер қазақ деген осы бірінші әнұранды қайтадан жаңғыртып әкелу керек шығар деп ойлаймын. Ал енді мына екінші әнұраның оның ғұмыры өте қысқа болды, жаңа авторлары да өте көп болды. Қадыр Мырзалиевпен мен жақсы араластым. Менің үлкен балама жаңа өнер ғылым академиясына барар кезде сол батасын берген, қайтыс боларына жарты жыл бұрын өте жақсы араласқан. Бірақ енді оны шынында да қабылдамады. Авторлары көп болғандыкі ма, сөздері де шұбалаңқы мәтіні солай болды. Оны халық қабылдаған жоқ. Ол бірден жаңағы өз несін аяқтады ертерек. Ал енді мына үшінші әнұранға келетін болсақ, бұл бұның саясаты да идеологиясы да бөлек қой. Бұл тың игеруге арнап шығарылған әнұран. Бұның енді мына музыка мамандары жиі айтып жүр. Бұның жаңағы спецификасы, мына біздің гимн деп айтқанға бір айбарлы, қаһарлы, іштен естілмейді, тілге жеңіл,
ойға да жеңіл. Идеологиялық марш сияқты деп те айтты. Идеологиялық марш сияқты деп. Бұл жерде мына басқа дамыған елдер, солардың гимндарын қарасаңыз, жаңағын сөзін естігенде төбе құйқаңыз шымырлайды. Мысалы мына мексикалықтардың гимнда Мексиканың ер ұлдары, Мексика үшін жанын береді деген жаңа ғұрқтандыратын сөздер бірнеше мәрте қайталанады. Мысалы Украинаның гимнінде де сондай. Бізде де сондай мына қазақтың рухын оятатын сондай сөз керек. Сондықтан бірінші мәтін Қайым Мұхамедханов пен Мұқан Төлебаевты қоралған қалайын мен өзім. Түсінікті. Енді келесі тақырыбымыз әу баста Есет ағамыз бастап кеткен өңірлік ел таңба ма, төл таңба ма, герб пе, қалай деп атаймыз. Біздің алғашқы қонағымыз Skype арқылы қосылам деп отыр. Осы тақырыпқа байланысты сөйлейтін қонағымыз Ерлан Әмірбек Семей қаласынан. Семей қаласы гербінің авторы. Сәлеметсіз бе, сіз эфирдесіз? Сәлеметсіздер ме? Құрметті, мына біздің мақсат бағдарламасы және студия қонақтары. Сіздермен осылай сұхбаттасып отырған мен үшін үлкен мәртебе. Баршаңызды мына мемлекетіміздің рәміздері күнімен құттықтаймын. Тәуелсіздігіміз тұғырлы бақытымыз баянды бола берсін, көк туымыз желбіреп, ел таңбамыздың мерейі үстем болсын. Рахмет, ереке. Өңірлік рәміздердің алар орны, соның ерекшеліктері, қысқа нұсқа. Бұл Семей қаласының таңбасынан өзі мемлекеттік сараптамалық кеңесте тұңғыш рет қабылданған осы жергілікті өңірлік төлтаңба деп аталады. Өйткені мемлекеттік елтаңба болғандықтан ол мемлекеттің елтаңбасы, елдің таңбасы. Ал жергілікті жердің менің ойымша төлқұжатында тұратындықтан қаланың бұл төлтаңба деп аталса нұр үстіне нұр болар еді деген ойым бар. Жалпы бұл төлтаңбалардың жергілікті өңірлік. Бұлардың студия қонақтары айтып жатыр ғой. Тәрбие тал бесіктен дейді, отан отбасынан басталады. Сондықтан біз жас ұрпақтың бойына өз туған қаласына, өз өңіріне, өз табиғатына деген сүйіспеншілікті тудыру үшін, ояту үшін осы төлтаңбаларды қабылдау керек деп өзім ойлаймын. Рахмет. Олай болса сөз кезегін Есет Дәуренбаевқа берейік, Жетісу облысының гербінің авторы. Герб өз сөйлеп тұру керек деп айтты. Сіздің эскизіңіз қандай? Эскиз енді бұл жерде жер жаннаты Жетісу. Сол себептен бізде жеті өзен бейнеленген. Бұл жерде бұның ішінде Алакөл, Балқаш көлдері, сонымен қатар Жетісу Алатауы, жаңа жоғарыда айтқандай петроглифтер, тастағы безендірулер, және мына шаңырақ біздің өзіміздің шаңырағымыз, ар жағынан жаңағы шығыстан күн шығып келе жатқан бейнелер бейнеленген. Сондықтан көк түс және алтын түс. Енді осылай бір қарағанда көркемдік, эстетикалық композицияда болу керек. Геральдист Айдын Рысбекұлы не дейді екен? Жалпы мына өзі геральдика деген бұны біреулер сала дейді де тарих ғылымының қосалқы саласы деп тарих ғылымының ішіне тығып қойған. Негізінде керісінше мына 72 ғылым бүгінгі күнге дейін солардың барлығының басын қосатын геральдика. Өйткені мына жерден қарасаңыздар этнология, этнография, география, топонимика, ономастика. Тағы көбін айта береді, мысалы айта беруге болады. Орфография дейді, филология тіпті, спрагистика бәрі кіріп кетеді. Сондықтан бұл геральдика деп, мысалы, мына Петр I-дің кезінде 1721 жылы неге геральдикалық канцелярия деп құрды? Жаңа біз айтып отқан мына нумизматика, спрагистика мән берді. Өйткені олар өте мына поляктан шыққан сөз ғой, мына херб деген. Бізге кейінде мына ербей деп немістен шыққан деп шығарып жүр. Өйткені Ресейдің патшайымдарының көбі немістің қыздары болды ғой. Еркектері де көбі немістер болды. Одан кейін соған ыңғайлап ербей, герб деген ербтегеден шыққан дейді. А негізінде бұл ана Византиядан келген, поляк алып келген бұны. Сонда херб деген сөз герб дегеннен шыққан. Олар оны сол замандарда білген. Геральдика барлық ғылымның басын сабақтастыратын, үйлестіретін, үйістіратын үлкен ғылым екен. Дәл осы өңірлік нышандардың мәселесін былтыр сенат депутаты Нұртөре Жүсіп мырза да көтерген еді. Жергілікті атқарушы органдардың құзыретіне өңірлік нышандарды бекіту мәселелерін қосу туралы депутаттық сауал жолдаған еді. Осы сауалға жауап ретінде премьер-министр Әлихан Смайыловтың сөзін кім біледі екен осында? Естідіңіздер ме үкіметтің жауабын? Мәдениет министрлігі бұл жұмыстарды қолға алатынын айтып сөз беріп отыр. Айдын мырза, сіз сол министрліктің жанындағы сараптамалық кеңестің мүшесісіз. Осы жайлы не айтасыз? 2011-де геральдикалық белгілер және мемлекеттік рәміздер бойынша мемлекеттік комиссия құрылған президенттің жарлығымен. Ол бір. Екінші, 2015 жылы мемлекеттік хатшының тапсырмасымен мәдениет спорт министрінің бұйрығымен сараптамалық кеңес құрылған.
ол 2. Үшінші 2021 жылы біз мәдениет спорт министрлігінің жанына геральдикалық зерттеулер орталығы құрылды. Соны біз мына өңірлік рәміздер жөнінде үлкен ғылыми мақала дайындап, егемен Қазақстанға шығардық, халықтың талқысына салдық, жақсы қолдау тапты. Екінші мынау Қазақ әдебиеті газетіне өңірлік рәміздерден не деп атаймыз? Оның мәртебесін айқындау керек қой. Мысалы, біздің мемлекеттік рәмізді ел таңба деп айқындаған сықылды, өңірлік рәміздерді төл таңба деп айқындау жөнінде үлкен ғылыми мақала салынды. Ол жақсы талқыланды, халықтың арасы қолдау тапты. Енді біздің мына министрлік арнайы осыған жоба әзірлеп, жаңа мына Нұртөре Жүсіп ағамыз біздің мемлекеттік комиссияның мүшесі. Осы кісімен шығармашылық байланыс орнатып, сол кісі өзі атынан депутаттық сауал жолдады мемлекет басшысына. Соған орай қаулы шықты. Қаулыда жақсы көрсетілген. Мына өңірлік рәміздер жаңағы жергілікті мемлекеттік және өзін өзі басқару туралы заңның 91-ші бабының 1-ші тармағына кіргізу жөнінде. Мемлекеттің қаулысы бар. Мемлекеттен қолдау тапты. Біз соған жоба дайындадық. Қазіргі күні мәдениет спорт министрлігі өңірлік рәміздердің ережесін дайындап қойдық, әдістемелік нұсқаулығын әзірлеп қойдық. Бірақ енді өкінішке орай тағы айта кетпесе болмайды. Мынау терминологиялық комиссияға енді премьер-министрге біздің министрліктен түскеннен кейін олар терминология комиссиясына жібереді ғой. Сол жерде отырған мына кәсіби маман емес кісілер мынау әлдеқашан 2008 жылы конституциялық заңнан 258 жылы конституциялық заңнан алынып тасталған президенттің жарлығымен. Нышан деген сөзді қайтадан алып келді. Нышан деген сөз өзінің әлдеқашан күшін жойған. Саяси да идеологиялық жағынан жалпы күшін жойған. Сонда нышандардың орнына рәміздер деп қолданысылын деп тасқа таңба басқандай конституциялық заңда жазылған. Ал конституциялық заң деген ол заңдардың заңы ғой. Енді терминология комиссиясында сонда осы мына рәміз төл таңба дегенді қорғап, қолдап жаңағы нышан деген сөзді енгізуге тырысқандарға қарсы пікірін айтқан мына Ербол ағамыз сізге көп-көп рахмет міне. Бұл заңға заң жағынан да дұрыс та. Ол кісілердің нышан деп айтуы конституциялық заңға қайшы. Қазір біз осы жөнінде қайтадан терминология комиссиясына мен геральдист ретінде өз атымнан арнайы хат түсірдім. Бұлар жаңа Ерекең айтып жатыр, бұйыртса осы тамыздың басы не аяғында қайта қараймыз деп жатыр. Өйткені нышан деп мына қазір мына премьер-министр де нышан деп жазып отыр. Бірақ бұл қайта қаралады. Біз осы бағытта қазір қайтадан жобаларды қолға алып, қайта жұмыс жасап жатырмыз. Өйткені бәрібір заңды бұзуға болмайды. Заңда қалай тұр, рәміз деп тұр ма, ол рәміз деп тұру керек. Сіз қараңыз, мемлекеттік рәміз, ол түсінікті. Елтаңба, ту, гимн. Енді өңірлік рәміздер, олардың да мәртебесі айқындалу керек қой. Оларды біз қалай деп атаймыз? Өткенде алғаш құрылған мына үш облыстың мына төл таңбалары ашық конкурс жарияланды. Мына ортамызда тұрған Есет ағамыз соның жүлдегері, бас жүлдегері атанды мына Жетісу облысынан. Осы біздің сараптама кеңестің талқылауына түсті Жандарбек ағамыздың мына алдынан ұсынысымен. Бұл біз сараптама кеңесінің бірінші отырысында мақұлданды. Үш облыстан түскен. Бұл сәтті түрде қабылданып, біз бекітуге рұқсат бердік сараптама кеңесінің протоколымен. Енді екінші мына Ұлытау облысына аяқталып келе жатыр. Әлемде 50-ге жуық ұлттың мемлекеті жоқ. Олардың арасында күрд, сыған, сих, каталондықтар және ұйғыр бауырларымыз сияқты саны 20 миллионнан асатын іргелі халықтар бар. Мемлекеттік нышандары санасы ғана емес, сүйегіне дейін мықтап сіңген жұрт өзінің елдігін ешқашан ешкімге бермейтінін тарих дәлелдеп қойған. Туымыз тұғырдан түспей, әнұранымыз әуеде қалықтап, ел таңбамыз еңсемізді биіктете берсін дейміз. Біздің мақсат осы. Аман сау болыңыздар.